Жарысқа қатысқан боксшыларды жас ерекшеліктеріне қарай екі топқа бөлген, яғни бірінші топтағы жасөспірімдер 11 салмақ дәрежесінде сынға түссе, ересектер сапындағы боксшылар 14 салмақ дәрежесінде өзара мықтыны анықтады. Шашалаңға жалпы есепте елдің әр қиырынан жиналған 250-ге тарта боксшы шықты. Ал облыс мерейін асқақтатып, 60 келі салмақта топ жарған жерлестеріміздің бірі Меруерт Берікова. Ол жартылай финалда ұпай саңымен жеңіліс тауып, қола медальді мәсе тұтты. Чемпионат Қазақстана өте жақсы өтті. Біз чемпионат Қазақстанның алдында сбор оқу жаттығу ойынын өткенбіз, болатынбыз. Қашымқанда өткен болатынбыз, Көкшетау қаласында. Бірінші бой Түркістанда қызбен шықтым. Екіншісі бой Алматыда қызбен. Өте қиын бой болды. Үшінші бой ол Тараз қаласында қызы. Қазіргі таңда жасөрендер алдағы турнирлерге дайындық үстінде. Айта кету керек, енді олар мамыр айында өтетін олимпиада чемпионы Банықты боксшы Ермахан Ибраимов атындағы республикалық додаға қатысуды жоспарлап отыр. Абзал Азаматұлы, Дархан Саған, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.